Армысыздар, құрметті отандастар, бүгін отандастар қорына, қонаққа арнайы алыстан ат терлетіп Азия дауысы байқауының қатысушысы Мұса Марат келіп отыр. Мұса, қош келдің. Ассаламу алейкум, мен алдымен қош көрдік. Иә, алтын уақытыңды бөліп, шақыртуымызды қабыл алып келгеніңе саған үлкен алғыс білдіреміз. Рахмет, сіздерге де үлкен рахмет. Келісіп алайық, иә? Барынша еркін сұхбат болсын. Әрине. Иә, Мұса менің құрдасым екен, қуанып жатырмыз, танысып. Алғашқы сұрақ, өзің туралы қысқаша мәлімет айтсаң. Мұса Марат кім? Мұса Марат. Не айтсақ болады? Негізі көп нәрсе айтуға болады бұл жайлы. Қайда туылдың? Қарақалпақстан Республикасы Хожелі қаласында туылдым. Қоңырат ауданына қарасты Жасылық поселкасында өстім. Сол ауылдың қарапайым бір кішігірім жас талантты баласы десе қателеспеген шығармын. Сондай. Енді көпшілік сені Азия дауысына қатса деп танып жатыр, өзіміздің қандасымыз деп қуанып жатыр. Өзіңде осы қазақстандық бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбаттарыңда айтқан екенсің, ауылдағы ағайын Гүлнар ұстазымның баласы Азия дауысына қатысып жатыр деп қуанып жатыр деп, сол туралы бір байқау туралы кішігірім айтсаң, қалай келдің, қалай өтініш білдірдің, қалай кастингке жолдама алдың? Иә, біздің енді ауыл дауысы интернет арқылы, Инстаграм арқылы қарап отырдым. Осындай бір танысым маған жіберді, Қазақстанда Азия дауысы болашақ екен. И отандастар қорының жаңағы неде жарнамаларын жіберіп осындай байқауға этно қазақтар шақырып жатыр екен, видео жіберсен, бұйырса Азия дауысына қатысып қаларсың деп жіберген. Еме уже қарадым да заттарым барлығын дайындап видеоларымды Инстаграмға салып, почталар арқылы жіберіп қойдым. И ұстазыма айттым, осындай Азия дауысы қайта тіріліп жатыр екен деген кезде ол да қуанып, охо, мен осыдан 30 жыл алдын өзім сол Азия дауысында қатынасқан едім. Содан кейін өзімнің балам, шәкіртім осы жерде қатынасып жатыр деп қуанып, қатты бір ерекше сезіммен маған өзінің ақ тілектерін білдіріп, батасын беріп, осылай Азия дауысына жіберді. Осы сұхбатта Мұсаның ұстазы көреді деген ойдамыз. Гүлнар ханымға Қазақстаннан шалынды сәлем. Осындай алтын баланың тәрбиелеп, өнерге бет бұруына себепкер болғаныңызға сізге үлкен алғыс білдіреміз. Жалпы өнерге деген махаббат, музыкаға деген махаббат қай кезде бастау болды? Бір түрткі болды ма? Иә, негізінде кішкентайымыздан осы біз өскен ауылда, біздің үйде кішкентай кезде ана үйде домбыра білініп тұрады ғой. Енді әрбір қазақтың үйінде домбыра болады ғой сірә. Соны көріп, кішкентай кезімде ес білмеген кезімде де жаңағыдай ойыншықтар, нелер ойнайтын кезде ойыншық емес, жаңағы домбыраның кішкентай ойыншық түрлері бар ғой, соларды әкелсе, соны әкеліп жыламай тыныш отырады екенмін да. Есімді білгелі сол домбыраларды көріп, қызығып, осыны үйренсем, бір шертіп көрсем қалай деп содан қызығушылық бастау алып, ары қарай осы ауылдағы домбыра тарталатын, әндер айталатын үлкен ағаларымыз, апаларымызды тауып, солармен бірге әндер үйреніп, солай келе осы өнерге деген қызығушылық бастау алды. Сен қазіргі таңда кәсіби түрде осы музыканы, музыка бағытында білім алып жатсың, иә? Қай жерде? Өзбекстан Республикасы мемлекеттік консерваториясы қарамағындағы Батыр Закиров атындағы ұлттық эстрада институтында. Төртінші курс студентсің. Мамандығың? Эстрада вокал. Және 9-шы сыныпта сен музыкалық мектепке барған екенсің, арнайы? Иә. Біз сол Жасылық ауылында 9 жылдық орта білім беру мектебін аяқтағасын, Қарақалпақстан Республикасының сол ең үлкен ірі осындай жас таланттарды, өнерлі жастарды білім беріп шығаратын көркем өнер колледжі бар. Сол жерге бардым, сол жерде жаңа Қарақалпақстан халық артисі Гүлнара Мұншева, мен ұстазым, ең алғаш рет сол жерде таныстық. Сол жерге барып, сол уақыттан бастап профессионал тәрізде вокалмен айналысып шұғылданып бастадым. Ұстазым өзінің бар білгенін үйретіп, ол жерде 3 жыл бойы колледж оқыдық.
И сол жерде үлкен концерттерге шығып бастаған кезде барлығы сол Гүлнара Мунчееваның баласы деп, содан кейін Қарақалпақстанда полный но Мунчееваның баласы деп танылып кеткен. Солай танылды. Екінші атың Мунчееваның баласы болма, Гүлнара апайдың баласы. Иә. Музыкаға деген махаббатың жүректегі мынау бір қалай айтсам болады, брошка дейміз ғой енді. Әдемі осындай әшекей тағып алған екенсің, бұның бір мағынасы бар ма? Скрипка кілті деп жатамыз, музыка кілті. Иә. Енді бұл өнер, музыка бір жағынан бұл менің өмірім. Өміріммен енді тікелей байланыстырғаннан кейін барлық арман мақсаттарымызды, өмірлік барлық мақсаттарымызды осы өнермен байланыстырғасын. Өнерге деген махаббатымыз ерекше. Әрине өзімнің туған апатайым осындай бір жағынан көз тимесін деп те осындай брошка жасатып берген бізге. Туған апаң? Иә, туған апам. Үйде қанша баласыңдар? Біз екеуміз. Үйде менен үлкен апам бар, и мен кішкентай үйдің. Қара шаңырақтың иесі. Иә. Енді жаңа айтып жатсың, кәсіби деңгейде оқып жатыр музыканы деп. Сеніңше, кәсіби музыкантпенен жүре келе бір айтады, тума талант дейді ғой. Оқымаған музыканттың арасында бір айырмашылық байқалады ма? Оқымаған деп айтуға болмайды, бірақ кәсіби біліктілігі жоқ мамандық. Айырмашылық болады. Айырмашылық қандай кезде болады? Например, білімі жоқ, музыкалық белгілі дәрежедегі білімі жоқ, бірақ таланты бар. Слухпен деп айтып жатамыз. Иә, дауысы әдемі ерекше адамдар, олар жаңағыдай өзінің музыкалық біліктілігін пайдалана алмайды, яғни әндерді композиторлық жағынан. Егер сенде білімің болатын болса, жаңағы таланттың үстіне сенде үлкен мүмкіншіліктер пайда болады ғой. Например, сенде сұлуғың, абсолют сұлуғ болсаң, ерекше дауысың болатын болса, соны жаңағы біліміңмен ары қарай дамытатын болсаң, композитор да бола аласың. Түрлі жаңағы кәсіпқой деңгейдегі әндерді жарата аласың. Тағы да басқа музыкалық жақтан жан-жақты өзіңнің талантыңды жоғарыға алып шығу үшін үлкен мүмкіншілік пайда етеді. Кәсіби көзқарас пайда болады. Кәсіби көзқарас пайда болады, иә. Сол жағынан айырмашылық болады, бірақ енді барлығы алланың берген таланты. 1% талант, 99% еңбек дегенге келісесің. Әрине. Иә. Осы тұста қымбатты көрермендер, Мұса Мараттың түрлі байқауларға қатысқан видеороликтерін сіздерге көрсеткіміз келеді. Қабыл алыңыздар. Алтын қалпақ шестелпек, хандар киген көзіне, кімдер әуіз болмаған молдабайдың сөзіне. Ақ жібегі болмаса үйдің сәні келмейді, шымыраулы болмаса жейдің сәні келмейді. Егескен жауын мұхаттай үрдің сәні келмейді. Себейі Je me fous des fossés avec mes souvenirs. Ширек ғасырлық тарихы бар Азия дауысы байқауы деп айтып жатырық. Байқауға қатысқандағы және қатысқаннан кейінгі сезіммен бөліссең. Не сезіндің сол кезде? Қатысқанға дейінгі және кейінгі сезімдер. Әрине ол ерекше сезім. Енді баста біз анадай ғой, жаңағы конкурс болады дегеннен енді видеоларды тасаймыз, барлығын жібереміз, апыр-топыр қалай болмасын шығуымыз керек деп, ойымызда ештеңе жоқ, бірақ қалай болмасын қатынасуымыз керек деп. Бірақ уже осы Азия дауысының сахнасында өнер көрсетесіз деп хабарласқаннан кейін уже менде үлкен жауапкершілік ояна бастады. Сонда мен осындай үлкен сахнада сонымен қатар Қазақстанның мега жұлдыздары, сол қатарда халық әртістері де ол сахнада өнер көрсетеді. Сол жерде өнер көрсетуге мен де лайық деп тапқаннан кейін, демек жауапкершілікте мықты болу керек, абыройды қолдан бермей әдемі өнер көрсету керек деп, содан кейін барып жауапкершілік пайда бола бастағасымен қайта-қайта ұстазыма хабарласып, осындай қалай болады екен деп біраз уайымдадым. Оған дейін уайым болған жоқ, тек қана қатысуым керек деген қатты қызумен неғыласын. Бірақ уже сахнаға көтерілгеннен кейін, ол сахнада өнер көрсеткеннен кейін әрине ол ерекше сезім. Себебі бұл сахнада, бұл ұлы жерде өнер көрсеткен қаншама адамдар бар, көрсете алмай армандап жүрген, жаңа өзіміз айтқандай кәсіпқой деңгейдегі музыканттар да бар.
солардың мыңның бірінен берілетін бақ. Мыңның бірінен берілетін бақ болып Алланың назары да осы бізге түсіп, сол жерде өнер көрсетуді бұйырған екен. Әрине ол ерекше сезім, оны сөзбен жеткізудің өзі қиын қазір. Репертуарыңды өзің таңдадың ба? Жоқ, репертуарды олар жаңағы ұйымдастырушылар. Ұйымдастырушылар құстар әнін айтыңыз деп сізге қолқа салды. Бір жағынан жаңағы отандастар қорының атынан болғаннан кейін енді құстар әнін білесіз ғой, ескі көпшілік тыңдаған кезде анадай көпшіліктің жүрегіне жол тапқан, иә. Көпшілік анда ескі өзінің жас кездерін есіне алады. Енді Азия дауысы да біраз уақыттан бері болған жоқ қой. Сол ескі нелерді естеріне алып, сондай бір атмосфера жаратсын деген мақсатта осы репертуарды берді. Ән қоржыныңызда қанша ән бар қазіргі таңда? Қанша ән деп нақты санын айту қиын. Себебі күннен күнге жаңа репертуарлар, жаңартулар, себебі қазіргі уақытта жан-жақты адамда іздену, даму болмаса, тоқтап қалса ол болмайды. Себебі өнер бұл күннен күнге жаңаланып, жаңа нәрсені талап етіп тұрған тарау. Авторлық әнің қанша? Авторлық әндер қазірше үшеу десем болады. Үшеуі бар. Сөзінде өзің жаздың ба? Жоқ, сөзі әні қазірше олар барлығы басқанікі. Белгілі ақындар, композиторлар жаратқан, солар ұсынып, сіз осы әнді қарып беріңіз деп маған ұсыныс жасаған әндерді шығардым. Енді өзімнің жеке сөзіме авторлық әндер Құдай қаласа алдағы уақытта енді шығады. Қазақ тілінде көп шырқайсыз ба әндерді, әлде өзбек тілінде ма? Жоқ, жан жақты ғой. Өзбек тілінде де, қазақ тілінде де, қарақалпақ тілінде де, қырғыз тілінде де, шет тілінде барлық итальян, француз, ағылшын тілдерінде ән айтамыз. Әрине бірақ қазақ тілінде енді мен өзім өскен ауылда, барлық қазақтар шоғырланған ауыл ғой. Қазақ тілінде мектепте оқыдым. Қазақ тілі әдебиетінде түрлі әндерді, өлеңдерді жаттап, соның арқасында осы өнердегі де түрлі қазақи әндерді үйреніп, домбырада да осы Шәмші атамыздың әндерін айтып, қазақтың халық әндерін домбырада шертіп, сонымен солай үйренгесін. Көбіне енді қазақша айтқан ұнайды өзіме. Бірақ керек жерінде басқа тілдерде де ән айтамыз. Шабыт деген дүниеге сенесіз бе? Шабыт қайдан аласыз? Мен әлеуметтік жеріңізді ақтарып отырып көріп қалдым. Табиғат аясында жүргенді бір, иә? Жақсы көреді екенсіз. Тауларды әсіресе байқадым. Айтады ғой, таулар өзімен деңгейлес адамды шақырады деп. Ол қаншалықты рас? Шынымен, табиғат аясында ми тынығып, шамалы былай өнерде жаңалаулардың себепшісі болады десем қателеспеймін. Себебі мен өзім осындай жеке өзім қалып, осындай әдемі жерлерде отырып, шабыт оянады. Қалай болмасын, ерекше бір әуендер келеді ойға деген сияқты. Бір өзімізде де жаңағы әдемі табиғатқа қарап, соған лайықты бір ерекше дүниелер жаратуға деген сол сияқты сезімдер пайда болып, шабыт оянады. Шабытың шалқи берсін. Әндерің көп болсын, тілектеспіз. Болашақта жоспарыңмен бөлісең. Болашақта бір өзің бір гештальтты жабу дейді ғой, бір қандай сені қазіргі таңда басты мақсатың бар? Мен осыны орындауым керек дейді. Азия дауысына бір птичканы қойдық. Мен негізінде ендігі меже әрқашан осындай сұхбат берер кездерде енді барлық жерде сұрайды ғой, мақсатыңыз не? Алдағы пландар қалай, жоспарлар қалай. Көп жерде мен айтқым келмейді жоспарларды. Бір Аллаға тапсырасыз. Себебі барлық нәрсені үнсіз жасап, нәтижесімен таңғалдыр дейді ғой адамдарды. Қандай керемет сөздер. Сол сияқты мақсатымыз осы Алланың аманат қылып берген өнерін, осы талантты біз ары қарай қиянат жасамай дамытып, осы кәсіпқой деңгейде ары қарай шарықтап, халыққа, халықтың жүрегінен орын алатын әндерді жаратып, өз өнерімізбен бөлісу, олардың мәдени демалуына, осы өнер арқылы белгілі бір өзіміздің пайдамыз тигізу. Басты мақсатымыз осы.
Және де маған үміт артып, сенім білдіріп отқан ата-анама, басқа жақын жолдас, туыс, бауыр ағайындарымыздың барлығына сенімін ақтап, солардың үмітін ақтайтын ер-азамат болу. Ата-анам деп қалдың, сұрауды ұмытып кетіппін. Саған өнер кімнен дарыды? Үйде әнші бар ма? Негізінде жоқ. Біздің үйде әншілер, әкем де, анам да темір жолшылар. Бірақ кішкентайымда анам осы өзі ән айтып, үйде солай жүретін. Біздің анам жақтан... Әудемейтін қазақ жоқ. Әрине. Анам жақтан да осындай ән айтып, ән музыкаға қызығушылар бар. Әкем жақтан да әкемнің нағашылары. Соларда өнерлі жастар бар, ағаларым өнерлі. Солардан өткен деп ойлаймын. Кішкентайымда осы үйде қонақ келетін кездерде осы ағайын туыстар келіп, домбыраларын алып келіп, соларға қарап, солардың арқасында өзі солардан өткен сияқты. Ата-ананың көз қарасы қалай өнерге деген сенің осы жолдағы? Балам басқа мамандықты таңдамадың ба деген? Жоқ. Болмады ма ондай? Ондай нәрсе болған жоқ. Әрине, әрқашанда үйдегілер қолдау жасаған маған. Қолдау жасап, әрбір қойған мақсатымды соған жетісуге әрқашанда көмектесіп отырған. Мақсат қылып қойдым ба, сол нәрсеге жетісуім керек. Енді осы өнер жолына тапсыратын кезде, колледжден басталды ғой енді, кәсіпқой деңгейде барлығы. Сол кезде бірақ әкемнің айтқаны бар, егер сен өзіңе сенімді болсаң, осы жолдан дұрыс жүріп, соңына дейін шыңына жете алатын болсаң, онда толық баруың керек. Ал егер өзіңе сенімсіз болатын болсаң, онда мен айтқандай, или менің жұмысымды ары қарай жалғастыр деген сияқты темір жолда осындай университетке оқуларға тапсырып, осыны алып кетуді ұсынамын деген жоқ. Әрине, кішкентайдан әкем өзі осы мақсат қойдым ба, соған жетуді үйреткесін. Сенімдімін, осы жолдан соңына дейін барамын, Құдай қаласа, шыңына шығамын деп уәде беріп, осылай таңдағанбыз. Темір жолшыдан бөлек енді ол әке арманы ғой. Мысалы, Марат әнші болмаса, кім болар еді? Өзің бір ойланып көрдің ба? Білмедім. Ондай қатты ой болмаған екен менде. Егер мен әнші бола алмай қалсам, болмағанымда кім болатын едім деген сияқты. Мүмкін темір жолшы болатын едім, әкем айтқандай. Или кішкентайымнан осы спортқа қызығушылық өте қатты болған. Қай түріне? Боксқа. Бокс. Бірінші сыныптан 9-шы сыныпқа дейін 9 жыл бойы бокспен айналыстым. Мүмкін спортшы болатын едім. Қандай керемет. Енді болашақта енді өзің айтып жатсаң, Алматыға алғаш келдім, Астанаға екінші рет табан тіреп тұруым деп, Қазақстанның біраз қалаларында болған екенсің. Жалпы ата жұртқа қоныс аудару ойда бар ма? Ата-анаңды алып келіп, қара шаңырағыңды осында көшіріп. Енді оны уақыт көрсетеді Құдай қаласа. Бірақ үйде айтыла ма сондай әңгіме? Айтылғанда әкем айтады ғой арқашан маған. Сен қайда болсаң, біз сол жақта боламыз. Мейлі сен Қазақстанға, или Қытайға алып кетесің, мейлі Америкаға барып жасайсың ба, сенің өнерің қай жақта, өзіңнің мақсаттарың, қойылған армандарыңа қай жаққа жетуге мүмкіншілік болады. Сол жаққа барсаң, біз де сол жақта боламыз дейді. Онда ешқандай шектеу жоқ. Шектеу жоқ. Жүрек не дейді? Өзіңде жүрек. Жүрек үйреніп қалдым жоқ Өзбекстанда қала беремін әлде? Жоқ, бізде анадай ғой. Өнер адамдарында бір жерге үйреніп қалу деген нәрсе болмайды. Себебі жан жақта жүреміз. Әрине, бізге әртүрлі өз өнерімізді тек қана бір жерде тамытып, сол жердің ғана деңгейінде болмастан, жан жақты дамып, көптеген аудиториялар жинап, халықтың жүрегіне орын тауып, біздің үлкен мақсатымыз, әрі сондай нәрсені қалаймыз. Сол себепті Өзбекстанда да, Қарақалпақстанда да, Қазақстанда да өзімнің тыңдармандарымды тауып, халықтың жүрегінен орын алып, осы өнеріміз арқылы танылып, тек қана бір ұлттың, бір елдің баласы емес, бүкіл халықтың баласы болу мақсатым бар, Құдай қаласа. Иә, мақсаттарың орындала берсін. Сүбелі сұхбат үшін үлкен алғыс білдіремін. Жақынырақ танып жатырық, болашақта Азия дауысынан да деңгейі биік
байқауларды бағындырасың деген. Құдай қаласа. Тілектеміз. Қазақстанға қоныс аударады деген ниеттеміз. Ата-анаңызға, барша көрермендеріңізге сәлем жолдаңыз. Әрине, сіздерге де үлкен рахмет. Сұхбат үшін, осындай мүмкіншіліктер үшін барлығына, отандастар қорына, әрине, барлық ауылдастарымызға, мені көріп отырған, менің тыңдармандарым болсын, барлығына ата-анама, әрине, жалынды сәлем. Осы сұрақты айтқым келеді, тыңдармандарыңа неге ат қоймасқа? Әдемі бір ат. Білмедім. Ойлап көрдім негізі сондай нәрседе, бірақ андай қолай келетін. Қандай нұсқалары бар? Нұсқалардан андай көп келе бермейді. Мұса Марат, иә. Сізге енді бір қолқа дейін, келесіде бір ойлам келіңіз. Келесіде сіздің бір концертіңізге барған кезде жанкүйерлеріңізге, Димаштың мысалы жанкүйерлерінің аты бар ғой, иә? Димаштың, иә. Біздің қазақстандық белгілі топ 91-ның бүркіттер деп айтады, иә, Eagles деп. Сізге де бір сондай фан аккаунттардың, деймін ба, фан нелердің атын қоюға тілектеспіз. Енді қонақ кәде деп жатады, қазақта жақсы сөз бар, әу демейтін қазақ жоқ. Бір жұмақ әдемі нүктесін қойсаңыз сұхбаттың әлменіне. Жас өмірін, мәз өмірін қысқарды. Бара жатыр, бара жатыр қос қайты. Сымырайды менің бала кезімде. Бір жалт етіп өте шыққан, өте шыққан сезімде. Бір жалт етіп өте шыққан, өте шыққан сезімде. Ой, бәрекелді. Бір жалт етіп өте шығатын қамшының сабындай қысқа ғұмыр деп айтады қазақта. Шоқ жұлдызыңыз биік болсын, өнеріңіз биік болсын, шабытыңыз шалқи берсін. Үлкен рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.